Біздің үкіметте шаруаларға дер кезінде қол ұшын созды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдаған үндеуіне Алматы облысының тұрғыны кәсіпкер Зәкіржан Кузиев осындай пікір білдірді. Жетісу жеріндегі жүгерінің 50% өңдеумен айналысатын зауытқа басшылық етіп отырған азамат бүгінде Панфилов ауданының 1000-нан аса тұрғынын жұмыспен қамтуда. Кәсіпорынның тыныс-тіршілігімен тілшіміз танысып келді. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдаған үндеуін қуана қабылдап жатқандардың бірі Панфилов ауданында жүгері өңдеумен айналысатын Жаркент крахмал сірне зауытының басшылығы. Бұл жер жылына 150 мың тоннадан аса жүгері өңдеп, одан 29 түрлі глюкоза, крахмал, сірне сияқты өнім шығарады. Біз біріншіден үкіметімізге рахмет айтамыз. Осында қиын жағдай, біз бәріміз түсініп отырмыз, ол қиын жағдай, үкіметке де қиын. Бәрі жерде сондай не бол жатыр. Бірақ соның қарамай, үкімет ақша шығырып жатыр. Жақсылық бұл ГСМ дейміз ғой, солярка. Сол 165 теңге. Қазір білеміз бәріміз ана заправка, ана жақты бәрі 197 теңге, мына жерде 165 теңге деген ол үлкен бір бізге жеңілдік. Президенттің 31 наурыз күні халыққа жолдаған үндеуі шаруалардың еңсесін көтерді дейді Алматы облысының шаруалары. 100 миллиард теңгенің қарапайым заттар бағдарламасы арқылы 6% өсіммен ең соңғы есте дейін баруы бұл шаруа қожалықтарына деген елге деген қамқорлығы деп білеміз. Жалғыз менің басқарып отырған шаруа қожалығымыз, бүкіл қазақстандықтағы егін шаруашылығы, ауыл шаруашылығы саласының мамандары осы істе өте жұмыла жұмыс жасап, Қазақстан халқына өзіміздің қолымызда келгенше жұмысымызды атқарамыз деген ойдамыз. Айта кетейік, Алматы облысының негізгі табысы ауыл шаруашылық саласы. Халықтың 70% ауылда тұрады. Сондықтан үкіметтің шаруаларға қатысты кез келген көмегі жетісулықтар үшін маңызды. Самал Қабышева, Қанат Ибралинов, Атамекен бизнес арнасы, Алматы облысы.